Құрметті телекөрермендер, бүгінгі әңгіме тақырыбы Қазақстанда опера өнері дамуы туралы. Бүгінгі студия қонағы біздің енді Қазақстанның емес, дүние жүзіндегі опера жұлдызы, Қазақстан опера әншілерінің ең танымал дүние жүзінде Майра Мұхамедқызы. Қош келдіңіз. Рахмет. Майра Мұхамедқызы 1965 жылы Қытайдың Құлжа қаласында туған. Бейжің ұлттар университетінің музыка факультетін бітірген. Париждегі Гранд операның Қазақстаннан шыққан тұңғыш әншісі. Классикалық операдан бөлек оперетта, мюзикл, камералық вокалды шығармаларда жетекші партияларды орындайды. Халықаралық Алтын Айдаһар, Томас Алкайды байқауларының жеңімпазы. Жалпы шетелдің мамандары айтуынша кейбіреуі мысалы қазақтардың жалпы табиғи дауыстары операға өте жақын сәйкес келеді деген, таланттар, дауысын сапалары сонда ерекше деп айтады. Көшпенді халықпыз. Сондықтан көшпенді халық, мен ойлаймын, сол көшіп жүрген кезде кең далада дауысын салып жіберіп, жаңағы айхай деп алысқа айғайлап жүріп, осы өнер солай туындады ма деп ойлаймын. Сондықтан біздің табиғатымыз өте, бұл енді операның бір жат өнер емес. Опера халықтың арасынан шыққан өнер. Майра Мұхамедқызы, биыл Қытайдан Қазақстанға келгеніңізге 20 жыл болды. Енді қазір көбісі сізді опера жұлдызы деп таниды. Ол кезде сізді ешкім танымайды, білмейді. Енді келу мақсатыңыз ең басында сол 94 жыл. Отаным, туған жерім, ата-бабаларым туған жері деп келдіңіз бе, жоқ өнер қуып келдіңіз бе? Осы екі мақсаттың қайсысы бірінші кезеңде? Мен негізі келген кезде Қытайда мен бүкіл конкурстардан бірінші орын алдым. Қытайдың өзінде, иә. Маған Америкадан Juilliard консерваториясынан оқуға түсуге жаңағы шақыру келді. 91 жыл Москваға барған кезде Москвадан консерваториясынан шақыру түсті. Қандай жерден біріншілік алмайын, қай жерде жүрмейін, өзіңнің ұлтыңа, өзіңнің қазақ тілін сөйлейтін мемлекетте өмір сүрсем деп аңсадым. Бірақ мынау сыртта жүрген адамға еркіндік сондай қымбат. Сондықтан да өнерім арқылы елімді іздеп келдім. Азаматтықты қалай алдыңыз? 96 жылы бірінші рет елбасымен танысқан кезде, сол елбасының арқасында тағы да Қытайға рахмет, сол кезде Джанзимен келе қалды. Бірінші рет Қазақстанға алғашқы реткі сапары. Сөйтіп елбасының алдында қытайша ән айтып, Қытайдан келген жаңағы қонақтардың бәрін риза етіп, сосын кешкі қонақасында мені дастархан басына шақырып, Майра, сен азаматтықты алдың ба? Мен енді ол кісінің беретінін білмедім, менің ойым жаңа көші-қон полициясында деп, ояға бармаған жерім жоқ, қақпаған есігім жоқ, түк ала алған жоқпын, сол азаматтықты енді Қытайға қайтайын ба деп жатырмын. Оны мен берем ғой. Деп сонымен екінші күні мына Алматыдағы Ақордаға шақырып, сонда азаматтықты бірден шешіп берді. Сонда бір аптадан кейін сол қолмен Қытайдың азаматтығын тапсырып, оң қолмен Қазақстанның азаматы болып атанды. Қазақстандағы жолыңыз бірден жақсы болып кетпегенін білеміз, енді қиын болды, пәтерсіз жүрдіңіз, әр жерде жалдап отырдыңыз. Мысалы, бірінші шетелдегі конкурсқа барғанда қаржыңыз болмай, сол кездегі сізге кім көмектесті? Мысалы, менің өнерімде де, мына өмір жолымда керім жақсы адамдар кезікті. Соның ішінде атап өтуге болады Қуаныш Габдуллаұлы, біздің театрның, Абай атындағы опера балет театрының директоры. Сол кезде Мәдениет министрлігінде істеген, қазіргі опера театры Астананың директоры. Жақында болған. Жақында болған. Өткенде өте қуанышпен қабылдадыңыз. Мен өте қуандым. Төлеубек Әлпиев мырза. Сол кісілер маған былай айтқанда қол ұшын беріп, беретінді алып берген. Мына опера театрдарының сондай заңдары болды. Еңбек сіңірген әртіс атағы, халық әртісі атағы деген болмаса, сахнаға шығармайтын ол кезде. Сондықтан менің жаңағы конкурс қуып кеткенім, мен талантымын деп Қазақстанға келгенде мойындаған жоқ. Сондықтан сіздер мойындамасаңыздар, мен әлемдік деңгейдегі конкурстардың өзімнің дауысыммен өзім өнерімді мойындатамын деп, сол конкурс қуып кеткенім сол.
Бірақ сол конкурстың 97 жылы Португалияда бірінші орын алып келгенде қазақ елі онша мойындаған жоқ. Бірақ 98 жылы Чайковский конкурс, 11-ші кезекті Чайковский конкурсқа барып мен қола медаль алған кезде бүкіл біздің жаңағы прессамыз бар, бүкіл халық маған құттықтау жолдап, елбасы қабылдап, мен ойлаймын, сол мені бір деңгейге көтерді. Ана болдыңыз, енді ол үлкен бақытқа ендіңіз енді. Ана болу қасиеті же қазіргі өнеріңізге, опера өнерінің қандай әсерін берді бір? Менің өзімнің байқағаным дауыстың өзгергені. Бұрын профессорларымыз айтушы еді, мынау әйел адам өмірге келген соң ана болу керек. Сол кезде сенің бүкіл табиғатың, мына бүкіл гармон дейді ғой, мына бәрі өзгереді дейді. Сол кезде сенде бір нәзіктілік пайда болады деп. Мен қазір шынымен де репертуарымда өзгеріп, бұрынғы операға қарағанда, бұрын нәзік қыздарды 18-19 Ромео Джульетта сияқты жаңағындай нәзік рөлдерді ойнаған болсам, қазір кішкене өмірге деген көзқарасым басқаша, рөлге деген талғамым басқаша. Өйткені дауыстың өзгеруіне байланысты репертуарда өзгерді. Өмірдің өзінде де талай қиыншылықтар болған кезде, үйге кірген кезде қызымның бетін жүзін көргенде бәрін ұмытып қалам. Сонда ойлаймын, Алла тағаланың ұлықтығы қандай. Бәрімізге сол бала арқылы өмірдің жалғасын, өмірдің әдемілігін, өмірдің маңызы ұрпақта екен, бекер айтпаған екен ата бабаларымыз деп, соны түсіндім. Қандай бір адамдардың бір қасиеттері сол өнерге қатысты, мемлекеттің дамуына әсер етеді, экономика болсын, қоғамдық өмір болсын? Қазіргі мәңгілік елдің, мен ойлаймын, ең үлкен басты міндеті адамдардың денсаулығына көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Өнер ол қанмен келеді, ол қасиетпен келеді. Алла тағала береді дейді ғой. Ал енді мынау денсаулықты, сапалы өмірді біз адамдар өзіміз қолымызбен жасауымыз керек. Қазір біздің опера өнерін түсінетін азаматтар аздау. Жалпы енді осы операны насихаттау, жалпы өнер саласын, білім саласына көбірек енгізуге қатысты мәселелерге қалай көзқарасыңыз? Біздің жастарымызға осындай үлкен өнерді, тек қана опера емес, қазақтың анау жатқан мың ән, мың күйін, соларды санасына кіргізу керек. Сабақ қып кіргізе ма, жоқ, жаңағындай театрларға апару керек па, бір үгіттеу, насихаттау, солардың біліміне, солардың бала тәрбиесіне соның бәрін енгізу керек. Мысалы, мен осы жерден бір өзім ана болған соң, баламды қолыма алып бір әлдилетіп айтайын деп, дүкеннен бүкіл бала әлди әнін іздедім. Жоқ, қазақша. Біз қанша жерден біз өнердіміз деп айтсақ та, ана бір әншінің бір әні бар, мынаның. Сонымен кейін мен өзімнің бүкіл репертуарымды ақтарып отырып, әлемдік бесік жырларын қазақ тіліне аударып, үлкен деңгейдегі Брамсты, сондайлардың әлде бүкіл енді әлем сонымен тербелді ғой, бесік жырыменен. Сол бесік жырларыменен біздің де қарагөз балаларымыз тәрбиеленсе екен деген мақсатпенен қызымның құрметіне аналық мейірімменен әлем бесік жырларын қазақ тілінде шығардым. Қазір көптеген сұранысқа ие. Бірақ енді алдағы уақытта жоспарларын сұрайды. Ол да бір заңдылық. Өзіңіздің алдағы уақытта шығармашылық қандай жоспарларыңыз бар? Жоспарларым өте көп, өте үлкен. Соң мен естіп жатқан жанашыр спонсорлар болса, құба-құп болар еді. Сондықтан мен келесі жылға дейін осы 20 жылдығымды міндетті түрде ең соңғы нүктесін Астанада қоямын деген үлкен жоспардамын. Соны қазірден жалғастырып жатырмын. Сәттілік тілегім келеді, шығармашылық жетістіктер, сосын енді қызыңыз үлкен азамат болсын, бәріміз мақтанатындай азамат болсын. Әмин. Рахмет. Рахмет сізге.